ипотекаға үй алу мәселесі сұрақ қойылған болатын, шариғат бойынша үкім айтылған болатын да ол жерде. Соны өткенде сөз жерін қиып алған, дәрістің не басы жоқ, не аяғы жоқ. Сол жерін ғана салып, желде жарысып, сондай адамдар ұстанды. Және қайталап айтам, қияметке дейін өсімқорлық арам болып тұра береді. Оны ешкім адалдай алмайды, бауырлар. Алланың арам дегені арам болып қалды қияметке дейін. Харрамар риба, ахаллаллахул бай'a ва харрамар риба. Алла айтып жатыр, сауда саттық адал деп жатыр. Өсімқорлық арам, біліп қой деп жатыр. Екеуі екі нәрсе дейді. Ахаллаллахул бай'a ва харрамар риба. Сауда саттық адал, өсімқорлық арам деп айтты да Алла Тағала. Соны құрметті жамағат дұрыс түсінейік. Бізге сол шахада деп айтылады, диплом берген кезде ұстаздарымыз батасын берді, осын енді жеткізіңдер халықтарына. Менің миссиям жеткізу халыққа. Арамды арам деп айтам, адалды адал деп айту менің міндетім. Және бұл аманатымды сіздерге де Алла нәсіп етті, алхамдулилля. Енді сіздерге де осы ұстану тақуалықтарға сіздерге де байланысты болады енді. Тақуалық деген сол. Жаңағыдай тақияны киіп алып, елдің бәріне мүләйімсіп жүру емес. Тақуалық деген арамды арам деп тұрып алу. Адалды адал деп тұрған адам тақуа адам. Оны дұрыс түсініңіздер. Мен бәрін түсінемін. Енді халық дұрыс қой енді. Анау арендаға біреуге ақша төлегеннен гөрі ипотека қалса үй өзіне қалады ғой деп айтқан сөздер айтып жатыр. Мен ояна кірісіп жатқаным жоқ. Өсімқорлық бар ма? Кез келген мәселеде оның үкімі осылай шариғатта. Енді Алла Тағала бір нәрседен тыйым салынған болса, бауырлар, және ескерткім келеді, біздің пайдамызға шешілген да ол жерде. Яғни Алла бір нәрседен тыйған болса, біліңіздер, адамзатқа өрде бір зиян бар. Сол себепті Алладан тыйым салады. Алла бір нәрсені мынаны орындаңдар, намаз оқыңдар деген болса, намаз оқысақ, біліңіздер, қоғамда бәрімізге пайда бар. Намаз оқыса, адамдар тыныш жүреді. Ұрлық жасамайды, қылмыс жасамайды. Өйткені инна сола танханил фахша вал мункар деді. Расында намаз сендерді арсыздықтан, әдепсіздік, күнәдан тыйып қояды деді. Арақтан тыйылу харам, арақ ішу харам, инамал хамр вал майсир деп келеді аятта. Арақ ішпесе қоғам тыныш болады. Ақиму солату закат деді. Намаз оқыңдар да зекет беріңдер деді. Зекет берсе байлар қоғам тыныш болады. Анау пақыр міскіндер байлардың тілеуін тілеп отырады. Оған ешкім көзін алып қарамайды оның бизнесіне, ақшасына. Осылар аман болса екен. Азаматтар елдің міне Құдай денсаулық берсін деп қоғамды біріктіретін амалдар да бұның бәрі. Болсын бауырлар, осы нәрсені дұрыс түсінуге шақырамын. Кез келген өсімқорлық ол арам болып есептелінеді. Кім арамды адал десе, ол діннен шығарып жүретін қауіпті мәселе. Алла сақтасын. Оның бәрін түсінеміз. Бірақ жаңа айтып жатқанымыз тақуалық деген шариғаттың ескермесін қиналасын. Сабыр ет, амал істеп, ақшаңды жинай бер. Ақшаңды жинай бер, Құдай қаласа, сол тақуалығыңмен Алла Тағала саған бір-ақ сәтте проблеманы шешіп тастайды. Бір-ақ сәтте. Ол Аллаға қиын емес. Бірақ Алла бізді сонда кейде сынайды да солай. Адамдар ойлайды, өмірім бәрі осылай өтіп кете ма деп ойлайсың. Жоқ, олай емес. Бәрі уақытша нәрсе. Өйткені Құран кәрімде айтады, сендер бір қиыншылыққа тап болсаңдар, тақуалық жолды санап тұрған болсаңдар, мен сендерге шығатын жол тауып беремін дейді.